Өңірде эпид-ахуал тұрақты. Әйтседе аты шулы вирус шықтырғандар саны күн санап артып отыр. Өткен тәуліктің өзінде 8 жағдай тіркелді. Оның екеуінің клиникалық симптомдары бар. Алтауы симптомсыз болып тіркелген. Науқастардың бесеуі Ақтөбе қаласының тұрғындары. Үш адам Мәртөк ауданында тұрады. Вирус негізінен сырттан келгендерден анықталған. Бүгінгі күні аурушаңдықтың өсу деңгейі 0,2% құрады. Жыл басынан бері облыста коронавирус инфекциясына шалдыққан 3623 жағдай тіркелді. Оның 95%-дан астамы жазылып, үйлеріне шықты. Қазіргі таңда үй карантиніне 248 адам алынып, олар медициналық бақылау жүргізілуде.